Биыл елімізде электронды санда қолтанба енгізілген сим-карталар сатылымға шығарылады. Бұл туралы ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамы департаментінің директоры Бағлан Бекбауов мәліметті. Бұл жаңашылдық мобильді құрылғылар арқылы барлық мемлекеттік қызметтерге қол жеткізуге мүмкіндік береді. Қазір осы бойынша бірнеше ұялы байланыс операторларымен келісу жүріп жатыр. Мұндай өзгерістер электронды үкімет жүйесін жетілдіру үшін енгізілмек. Айта кетейік, Қазақстан осы жүйенің дамуы бойынша тамады елдер арасында көш бастап тұр. Электронды қолтаңба сим-карта, телефонның сим-картасына, сим-карта дейміз, осы номердің жазатын, сол сим-карта соған жазылып, электронды қолтаңба әрқашан телефонда болады. Соның арқасында тек қана электронды үкіметтің, бізде тұрған электрондық, мобильдік үкіметтің, мобильдік нұсқасына ғана қол жетісіп қоймай, сонымен қатар электрондық қызмет түрлерін SMS арқылы USSD каналдары арқылы ала беретін боласыз.